Баршаңызға қайырлы күн. Есімім Гүлфия, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді түскі немесе кешкі ас дайындаймыз. Ол үшін пиязды ұсақтап тураймыз. Мен пияздың тек жартысын алдым, себебі пияз үлкен. Жартысын қазір фрикаделькиға қосамын. Содан кейін болгар бұрышын тураймыз. Болгар бұрышында дәндері қалып қалса, артық дәндерін алып тастайсыздар. Және мен қызыл түсті бұрыш алдым, әдемілік үшін. Негізі басқа түсте ала берсеңіздер болады. Дәмі бірдей болады, ешқандай айырмашылығы жоқ. 4 бұрышты етіп сақтап тураймын. Содан кейін сәбізді тураймыз. Сәбізді өз қалауларыңыз бойынша турасаңыздар болады. Мен видеода көрсетілгендей тураймын. Ұзынша етіп тураймын. Толық рецепт видеоның астында жазылып тұрады, сол жерден көрсеңіздер болады. Және де мен каналымда басқа да түрлі рецепттер бар, салаттардың, тәттілердің, қыстық салаттардың барлығын осы каналыма тіркелу арқылы кез келген уақытта көре аласыздар. Ол үшін видеоның астында подписаться кнопкасы бар, соны бассаңыздар болады. Содан кейін картопты ұзынша етіп тураймын, видеода көрсетілгендей. Картопты турап болғаннан кейін чеснокты тураймын. Чеснокты да сақтап тураймын. Негізі мен тамаққа көп мөлшерде чеснок қосқан жақсы көрем, себебі тамақ дәмді болатын сияқты. Негізі чеснокты өз қалауларыңыз бойынша аз қоссаңыздар да болады. Чеснок дайын. Енді фрикадельки дайындаймыз. Ол үшін мен жуаны ұсақтап кесіп, мына ұсақтағышқа салып, ұсақтап аламын қазір кесіп. Пиязды салғаннан кейін ұсақтағышпен толығымен ұсақтап аламын. Пияз дайын. Енді тартылған етке қосамын. Менде тартылған ет өте майлы болғандықтан мен нанды ұсақтап, турап, тартылған етке қосамын. Яғни нанның тек жұмсақ жерін ғана алдым. Осы ұсақтағышпен ұсақтап тураймын. Панировочный сухари болады дайын, соны қосаңыздар да болады нанның орнына. Дәміне қарай тұз және бұрыш қосамын. Егер сіздердің тартылған ет майлы болмаса, онда нан қоспауға болады. Менде өте майлы болғандықтан қостым. Жақсылап араластырамын және жаңағы фрикаделькиді дайындаймыз. Видеода көрсетілгендей қолыммен домалақтап дайындаймын. Осылай дайын қалпында мұздатқышқа қойып, қатырып, салфанға салып қойсаңыздар да болады. Кез келген уақытта мұздатқыштан алып, тамақ жасай бересіздер. Фрикаделькидің барлығы дайын. Енді табаға сұйық май құйып, сұйық май қызғаннан кейін пиязды салып, жақсылап жоғарғы отта араластырамыз. Кішкене араластырғаннан кейін сәбізді қосып, барлығын тағы да араластырамын жоғарғы отта. Кішкене қуырылғаннан кейін болгар бұрышын қосамыз, чеснок қосамыз. Барлығын тағы да жақсылап араластырамыз. Бір үлкен қасық томат қосамын. Томаттың орнына қызанақ болса қосуға болады. Жақсылап араластырам. Және су құямын. Негізі қайнаған су құюға да болады. Дәміне қарай тұз қосамын. Және су қайнағаннан кейін картопты саламыз. Туралған картопты жақсылап араластырып, табаның бетін жауып қоямын. Толығымен картоп пісетін кезде жаңағы фрикаделькиді саламыз. Картоп кішкене пісу керек, себебі фрикадельки тез піседі. Фрикаделькиді салып, 10 минуттан кейін тамақты өшіреміз. Қараңыздар, қандай әдемі болып шықты. Тамақ дайын, суы тартылды, картоп, еті барлығы толығымен пісті және қалауларыңыз бойынша көк шөп салсаңыздар болады. Негізі осы табада ғана дайындалады және өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер, ас болсын.